Бешар, құрметті телегөрермен, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде өзекті хабарының кезекті шығарылымы эфир тізгінінде мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда су тасқынынан кейінгі облыстағы санитарлық эпидемиологиялық ахуал қандай деген тақырыпты әңгіме өрбітпекпіз. Ендеше арнамыздан ауыспаңыздар, және бүгінгі біздің студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Мұстайып Нұрлыбек Ермекұлы. Нұрлыбек Ермекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді бағдарламамызды бастамас бұрын, су тасқыны басталған кезде облыста сумен бірге ылғалмен қоса, сонымен қоса әртүрлі аурулар қауіп туындауы мүмкін дегенде сыбыс тараған болатын. Соған байланысты дайындалған сюжет бір, сол кезде соған назар аударайық, әрмен қарай жалғастырамыз. Су тасқыны кезінде инфекциялық ауруларды тудыратын эпидемиологиялық жағдай тұрақсыздығы туындайды. Өздеріңізге мәлім, облыста су тасқынының қауіптілігі жоғары деңгейге жетті. Осыған орай санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті ауыз суға күшейтілген зертханалық бақылау жүргізуде. Мәселен, наурыз айында 561 ауыз су сынамасы зерттелген. Оның 281-і микробиологиялық, 280-і санитарлық зерттеуге жолданған. Осы зерттеулердің нәтижесі микробиологиялық зерттеу кезінде барлық сынамадан екі сынама, оның нәтиже көрсетті, ал санитарлық химиялық зерттеу нәтижесінде 29 сынама, оның нәтиже көрсетті. Осы су тасқыны кезінде негізінен берілетін аурулар бұл ауыз судың кеміргіштерінің бөлінісімен ластанатын холера, брюшной тиф сияқты аурулар және вирустық инфекциялар, бұл энтеровирустар, вирустық гепатит А және тағы басқа инфекциялармен ауру мүмкіндігі бар. Инфекцияның алдын алу үшін қолды жиі сусабынмен жуып, бөтелкелердегі немесе қайнаған суды тұтынған абзал дейді. Эпидемиологтар азық-түлікті қолдану алдында міндетті түрде термиялық өңдеуден өткізу маңызды. Жұқпалы аурулардың белгісі болған жағдайда дәрігердің көмегіне жүгіну қажет. Егер осы су тасқыны кезінде ауру симптомдары пайда болған кезде міндетті түрде алғашқы медициналық көмекке жүгінуіңіз сұраймыз. Өз бетінше үйде ем алуға болмайды. Сала өкілдерінің айтуынша, инфекциялық аурулардың негізгі белгілері дене қызуының көтерілуі, іштің өтуі, құсу. Жанның саулығын сақтауда жеке гигиена талаптарын орындау ағзаңызды жұқпалы дерттен қорғайды. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осынау бүгінгі облыстағы су тасқынынан кейінгі санитарлық эпидемиологиялық ахуал қандай деген тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өтініш уәждеріңіз болса, көгілдір экранның төменінде көрсетілген байланыс нөмірі 93-34-33 нөміріне тікелей эфирге қоңырау шалыңыздар, немесе өз сауалдарыңызды 8-701-212-42-42 нөміріндегі WhatsApp мессенджеріне жазбаша жолдаңыздар. Тікелей эфир барысында шалған телефон қоңырауларыңыз міндетті түрде қабылданып, жазбаша жолдаған сауалдарыңыз да оқылып, жауап алынбақ. Нұрлыбек Ермекұлы, енді жоғарыдағы сюжеттен көрдік, облысымызда су тасқыны болды, бүгінде су басылды, келген су тартыла бастады. Жалпы қазіргі таңда облысымыздағы санитарлық эпидемиологиялық ахуал қандай? Кеш жарық, құрметті телекөрермендер, облыс тұрғындары, жалпы енді қазір маңызды, актуалды тақырыптардың бірі су тасқын салдарынан жаңағыдай облысымызда эпидемиологиялық ахуалды қалыпты ұстау. Қазіргі таңда енді эфирден де көрдіңіз, осы су тасқыны басталғаннан бастап санитарлық эпидемиологиялық қызметі жаңағыдай өзінің саласы, өзіміздің қызметіміз бойынша 24 сағат тәулік бойы мамандар жұмыстарын атқарған болатын. Бұл жерден ең басты осы су арқылы таралатын ауруларды болдырмау. Бұл жерде енді ең басты жаңағы ауыз судың сапасын үнемі бақылауда ұстау, сонымен қатар жаңағы ашық су орындарында да міндетті түрде жаңағыдай судың сапасын зерттеу болып келеді. Ол жұмыстар бүгінгі таңда әлі атқарылып келеді. Дегенмен су тасқыны кеткенмен де әлі су, кейбір аумақтарда су әлі тұрғаны белгілі. Сондықтан су құбырлары да суға кеткен жағдайлар болды. Су құбырлары тұрғындар ішіп отқан. Сондықтан бұл жерде жаңағыдай күшейтілген режимде су сынамалары алынып, міндетті түрде бақылауда тұр. Енді қазіргі таңда ең басты мақсаттың бірі топтап улануларды болдырмау, жаңағыдай ішек ауруларын. Сондықтан осы ішек ауру көбінесе осы су арқылы таралу ең жоғары болады.
енді судың сапасында да біз енді мониторинг жаңағыдай жасап келеміз. Күнде жаңағыдай су тасқыны болып атқан жағдайда күнде жасағанбыз. Қазір енді оны шамалы өзінің жағдайына байланысты аптасына бір мәрте алып отырмыз судың сапасы. Қазіргі таңда енді оның ауытқулары ондай қазіргі істен шығатындай ауытқулар ондай жоқ дегенмен де бар. Енді басында да болды ондай ауытқулар, себебі дейтін енді су көлемі, лас судың көлемі көбейген сайын бұның да кері әсері болды. Бірақ дегенмен де қазіргі таңда тұрғындардың тұтынып отырған суына да жаңағыдай сапалы деп айтуға болады. Екіншіден сол кезде жаңағыдай сәуір айында күшейтілген жаңағыдай суперхлорирование дейміз ғой, сондай жұмыстар жүргізген болатын. Енді оны өзіңіз де осы қалада суды тұтынған кезде байқаған боларсыздар оны. Енді су тасқыны басталғалы бері өзіңіз де айтып отырсыз, бүгінгі күнге дейін бірнеше рет судан сынама алып келе жатырмыз, сапасын бақылап отырмыз деп. Аса бір енді ауытқушылық жоқ? Әрине, ауытқулар жаңағыдай мысалы болады, ол әр ол жерде жаңағыдай ең сәйкестік жаңағыдай түсі және немесе жаңағыдай оның құрамында кейде өзгеріс болады, немесе жаңағыдай егерде су лас сумен жаңағыдай тиген жағдайда онда микробиологиялық көрсеткіштерде онда жаңағыдай теріс оң нәтиже болады. Сондықтан бұл жерде егерде ондай бізде фактілер болды, мысалы кейбір аудандарда шыққан кезде микробиологиялық көрсеткіштер бойынша жаңағыдай оң нәтиже көрсеткен жағдайда міндетті түрде ол жерде жергілікті әкімшілікке хаттар жазылып, ол жерде жаңағы судың дезинфекция жұмыстарын жүргізіп барып, содан кейін дезинфекция жүргізгеннен кейін судың сынамасы алынып, ол жерде қайта алған кезде жаңағыдай микробиологиялық көрсеткіштер анықталмаса, микроб жаңағыдай бактериялар, онда бұл суды тұтынуға халыққа берілген болатын. Енді су тасқынынан кейінгі жаңа судың ластануынан басқа біраз инфекциялық аурулар тарауы мүмкін деген ақпар болды, сондай ақпар тарады. Қандай да бір аурулар тіркелді ме? Ең басты бұл жерде жаңа мен айтып отырғандай топтап ішек аурулар, жаңағыдай бұл енді су тасқын салдарынан топтаған ішек аурулар облысымызда тіркелген жоқ. Екінші бұл вирустық гепатит А дейміз. Вирустық гепатит А бұл дейтін жаңағыдай тек қана осы жалпы ең берілетін жолы су арқылы беріледі, немесе қарым қатынаста болған, яғни ауырған гепатит А мен ауырған адамнан адамға жұғуы мүмкін. Облысымызда әрине бүгінгі таңда вирустық гепатиттің 9 жағдайы тіркелді, бірақ бұлардың барлығы эпидемиологиялық тергеу барысында осы су тасқынына мүлде қатысы жоқ. Бұлар су тасқынға дейін де болды, жаңағыдай тіркеліп келген болатын наурыз сәуір айларында, содан кейін осы сәуір айында да болды, бірақ бұл жаңа су тасқынына қатысы жоқ. Алайда бірақ судың сынамаларын біз міндетті түрде вирусологияға тексерудеміз, ол жерде ауытқулар болған жоқ. Үшінші бұл жерде аса қауіпті аурулар. Аса қауіпті аурулар, соның ішінде сібір жарасы. Оның бірде бір себебі жаңағыдай сібір жарасы малмолыларын жаңағыдай су мен тасқын салдарынан шайған болатын. Алайда бұл жерде де міндетті түрде жаңа обаға қарсы станция мамандары бар, ветеринария қызметкерлері бар, бірлесіп жаңағыдай бұл жаңа суға кеткен бізде 3 сібір жарасы жаңағыдай моласы болды. Бұл Сырым ауданында, бұл жерде оның айналасынан жалпы жаңа сынамалар алынып, олар сынамалар жаңағыдай болымсыз нәтиже болды. Дегенмен де оны айтып кету керек, ол кейбір әлеуметтік желіде айтып отыр, жаңағыдай бұл тарайды, ауру тарап кетті деп. Бұл жерде олай шынға жараспады, себебі әр ол сібір жарасының молалары, оның үстері жаңағыдай плитамен бетондалады, немесе жан жағы қоршалып тұрады. Сондықтан бұл жерде сынама алған кезде де бұл жерде жаңағыдай оң нәтиже болмады, себебі анықталмады сібір жарасының қоздырғыштары. Сонымен қатар мал молалары болды, бұл жерден де міндетті түрде сынамалар алынды, және де әр жаңағыдай суға кеткен мал мола мен сібір жарасы молаларына дезинфекциялық жұмыстар жүргізген болатын. Енді соңғы кезде аймағымызда ақбөкен өлімі тіркелді, бұны да осы су тасқынымен байланыстырып жатырған жағдай бар, ауру жұқты деп шықты деп. Ол қаншалықты шындыққа сәйкес? Ол шындыққа жараспайды ғой, ол дейтін бізде жаңа ақбөкендеріміз, киіктеріміз бұлар жаңа миграциясы болып біздің оңтүстік бағытында облысымыздың жаңа Бөкейорда, Жаңғала, Жәнібек, Қазталовка жақтарында, соның ішінде мына Бөкейордада жаңағыдай суға бір қанша 4000-нан астам ба киік суға кетіп өлген болды Мұрат сайында. Бұл жерде де жаңағыдай міндетті түрде сол жердегі жергілікті біздің санитарлық дәрігерлеріміз ветеринария қызметкерлерімен барып судың сынамаларын алған болатын. Бұл жерде вирусологияға алады міндетті түрде, екіншіден жаңағыдай радиологияға алады суды, жаңа радиациялық қауіпсіздік бойынша, үшіншіде жаңағыдай басқа да химиялық уланудан болуы мүмкін бе, жаңағыдай оны тексердік судың жаңағыдай бұл жерде суда ешқандай ауытқулар ондай болмады. Сондықтан бұл жерде содан кейінгі деректер бойынша бұлар киіктер енді суды кесу барысында жаңағыдай батып өлгені анықталды. Енді кейінгі кезде қаламызда қызылша ауруы
соның ішінде жасөспірімдер мен балалар арасында көптеген сыбыс бар. Бұл аурудың өршуіне осы су тасқынының қатысы жоқ? Су тасқынының өршуіне бұл аурудың қатысы жоқ, бірақ дегенмен бұл ауру былтырдан бері біздің облысымызда енді әлі тіркелуде. Жаңағыдай жағдайымыз әлі қолайсыз деп айта аламыз. Өзіңіз айтып өткендей көбінесе осы балдар мен жасөспірімдер арасында тіркеліп келеді. Облысымызда қазіргі таңда 1000-нан астам жағдай тіркелген болатын, оның жаңағыдай 80% ол балдар, 14 жасқа дейінгі балдар. Бұның ішінде де жаңағыдай тергеп келген кезде көбі жаңағыдай өзінің уақытылы екпелерін алмаған балалардың арасында, өкінішке орай уақытылы алмаған немесе жаңағыдай әртүрлі себептермен алмаған балдардың арасында тіркелуде. Қызылша ауруында жағдай енді ол жаңағы су тасқынына қатысы жоқ, дегенмен де ол қатысы болмағанмен де ол күнделікті біздің өзіміздің мониторингте және бақылауда тұр. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Мұстайып Нұрлыбек Ермекұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз су тасқынынан кейінгі облыстағы санитарлық эпидемиологиялық жағдай қандай. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранның төменінде көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласуларыңызға болады. Енді Нұрлыбек Ермекұлы, бірнеше елді мекен су басқанын өзіңіз білесіз өңірімізде. Соның ішінде мына шаһар іргесіндегі саяжайлардың көбісі суға кетті. Ол саяжайлар әлі сай-саланың ортасында тұр десек те болады. Судың ортасында біраз үй жануарлары өлді. Саяжай иелерінің өздерінің үйлеріне барғандағы көргені құрт құмырсқа, қазір бақа, шаян, жылан, өлген малды, өлген ит пен мысықтың, тауықтың өлекселері дейді. Тіпті тыныстау мүмкін емес деген әңгімелер айтып жүр. Жалпы осы саяжайлардың қазіргі жағдайы қандай? Сіздер ондағы сулардан сынамалар алып жатырсыздар ма? Әрине, жалпы саяжайларымыз барлық жаңа су тасқын салдарынан кеткен үйлердің жаңа аудан елді мекендердегі сулардың барлығы да сол жерде қаралды. Және де мына саяжайлардың енді олар көбінесе жаңа өзеннің суымен келді ғой, жайық, Деркол, жаңағыдай шаған, сол жайық жаңа кеткен өзендердің барлығында су үнемі жаңағыдай мониторинг жүргізуде. Енді өлген малдар да болды, әрине суға кеткен малдар болды, үй жануарлары болды. Оның ішінде жаңағыдай оның барлығы жаңа ветеринария қызметкерлерінің жаңа мәліметінше де олар өздері де баяндаған болатын, барлық сол өлекселердің бәрі жиналып ол жаңағы залалсыздандырып өртеліп сонымен қатар оның жаңағыдай жойылған болатын. Енді одан басқа да бұралқы ит жаңағыдай өзіңіз айтып отырсыз ғой, бұралқы жануарлар бар, ит мысықтар бар. Әрине бұлардың барлығы да суға кеткен ол өтірік емес, жаңағыдай ол бар. Бұл жерде де енді судың сапасы қараусыз қалып жатқан жоқ, судың сапасында біз мониторинг жүргізудеміз. Енді қазір суға кеткеннен кейін ол шыбын шіркей де жылан да бәрі де болады, оның дейтін судың айналасында болғаннан кейін ол жерде енді жаңағыдай тышқандар да судан кейін олар үйге жүгіреді, жаңағыдай кеміргіштер. Сондықтан ондай болады ол дейтін. Бұл жерде енді міндетті түрде жаңағы елді мекендерде қазіргі таңда обаға қарсы станция бізде мекемеміз бар, олар дейтін жаңағы тышқандармен қай сол елді мекендер, бізде 20-дан астам елді мекендер болды облыс бойынша суға кеткен, сол елді мекендердің барлығын аралап сол жерде кеміргіштерді анықтап жаңағыдай олар өздерінің зерттеу нәтижесінде жаңағы кеміргіштер анықталған кезде міндетті түрде дератизация және кеміргіштерге қарсы улану жұмыстарын жүргізу. Бұл қазір жұмыстануда онымен. Қаланың аймағында енді қазіргі таңда саяжайларда әскери қызметкерлері келді жаңағыдай Ақтөбе қаласынан. Бұлар жаңа саяжай аумақтарын, соның ішінде жаңағыдай әжетханалары бар ол жерде, аумағы бар, септиктер бар, солардың барлығында дезинфекция жұмыстары жүргізуде. Бұл жұмыстар басталып кетті. Жаңа аудандар, жаңа Сырым, Қаратөбе, Теректі аудандарында бұлар аяқталды. Бұл жақта жұмыстар жүргізген болатын. Қазіргі таңда осы Орал қаласының саяжайларында жұмыстар жүргізуде дезинфекция шаралары. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз шыбын шіркейлер деп. Осы су тасқынының салдарынан өңірімізде шыбын шіркей қаптап кетті. Қазір енді кешкілік мерзімде есік терезені ашу өз алдына тыныстаудың өзі мүмкін емес. Бұтқана дейді уақыт шыбын шіркейлерден. Жалпы осы шыбын шіркейлерді улау жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Қазіргі таңда жалпы осы су тасқыны басталғаннан бері біздер өзіміз департамент жаңағы санитариялық эпидемиялық қызмет ретінде осы жалпы бастап айтатын болсақ, шыбын шіркейлерді улау жұмыстары бұл жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесінің қарамағында улап жаңағыдай бұларды жұмыстар, дезинфекция жұмыстарын атқару. Сондықтан біздер міндетті түрде жаңағыдай төтенше жағдай департаментінің жаңағы төтенше жағдайдың жаңағы алдын алу бойынша төрағасына арнайы хатымызды жолдадық. Сонымен қатар жаңағыдай тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесіне де арнайы жаңағыдай осы
шыбын-шіркейдің көп болуын ескере отырып, осы су тасқын салдарынан міндетті түрде жаңағыдай қаралған, көзделген қаражатқа қосымша қаражат қарау жөнінде жаңағыдай себебі қосымша қаражат талап етеді. Оны өзіңіз бәріміз де көріп отырмыз, куәгер болып осы шыбын-шіркейді дезинфекция жұмыстарын атқару үшін қосымша қаражат қарауға ұсыныс берілді. Қазіргі таңда енді жұмыстар өзіміз де көріп отырмыз. Олар әлеуметтік желіге де жарияланған болатын. Әрбір көше қаланың аумағы бойынша жаңағыдай олар түнгі уақытта шығып дезинфекция жұмыстарын жүргізуде. Енді оны қазір енді жаңа бізге өзімізге ПТХ-на дейміз ғой, оған да енді онда азайғаны былай әрине азайғаны да көрініп тұр, бірақ дегенмен де қазір енді масаға қарсы да улау жұмыстары жүргізілуде. Себебі біздің енді облыста да өзіңіз білесіз, қала соның ішінде қалада маса өте көп болатын. Енді су тасқыны кезінде енді жаңа біраз елді мекендер суға кетті, үй жануарлары өлді. Қанша дегенмен енді ағын су ғой, бірақ өзеннің суы. Өзіңіз айтқандай кәріз құбырларының суы өліп кетті, кәріздер шығып кетті бетіне. Енді бүгінде облысымызда суға түсу маусымы басталуда. Қазіргі кезде өңіріміздегі өзен көлдер осы суға түсуге толық сай келе ме, талапқа сай? Жалпы енді сынама алдыңыздар ма? Қазір енді ол жаңағыдай суға түсу маусымы енді басталды деп айтуға болады ғой. Балаларымыз жаңада суға түсіп жатыр. Енді оның барлығы да міндетті түрде енді арнайы жалпы облыс әкімімен жалпы бекітілген төтенше жағдай департаментімен жаңа бекітілген арнайы жоспар бар. Жаңағыдай бұл жоспар бойынша әр сала өзінің іс әрекетін атқарып келеді. Соның ішінде судың сапасын қарау бізге жүктелген болатын міндетті түрде. Оны енді біздер осы су тасқын салдары басталғаннан бері де жасап келеміз. Енді бұл жұмыстар өзінің жалғасын табатын болады. Себебі ол үнемі бақылауда, өзіміздің бақылауымызда судың сапасын қарау. Ол енді қаралып келеді де қаралады да. Қазір яғни түсуге болады. Қазіргі таңда енді ол суға енді оны суға түсуге болады, бірақ арнайы орындар бөлінген жерлерде түсу керек. Жағажайлар. Әрине. Арнайы жаңағы жергілікті атқарушы органдармен бөлінген жерлері бар, сол жерге барып түскен жөн болады. Енді қолай жаңағыдай әрбір жаңағы қалай айтады, кездейсоқ жерлерге бармай, ол жердің сапасын біз әрбір жерден етпейміз. Өзіміз арнайы су қай жерде бар, сол жерден барып судың сапасын қараймыз. Енді су тасқыны кезінде үйлері, баспаналары суға кеткен саяжай тұрғындары әлі де уақытша қоныстандыру орындарында эвакуациялық пункттар дейміз ғой, соларда әлі де мекендеп жатыр, паналап жатыр. Жалпы олардың қазіргі жағдайына, тұтынып отырған жатын жерлеріне, барлығына сіздер бақылау жүргізіп отырсыздар ма? Әрине, жаңағыдай осы жағдай су тасқыны басталғаннан бастап барлығы енді олар уақытша орналастыру пункттеріне, жаңағы эвак пункт деп айтамыз, мәжбүр болған тұрғындар сол жерге орналасты. Бұл жердің барлығында да міндетті түрде біздің қызмет санитариялық дәрігер міндетті ол жерде бар, өзінің жаңағы кезекшілікпен сол жерде басында тәулік бойы тұрды, қазіргі таңда өзінің уақытымен жаңағыдай кезекшілігін атқарып келеді. Сонымен қатар медицина қызметкерлері бар ол жерде. Жалпы егер де қандай да бір сол жерде тұрып жатқан осы азаматтарымызда қандай да бір денсаулығына байланысты жағдай болса, міндетті түрде медицина қызметкерлері қарайды. Инфекциялық бір жағдай болатын болса, онда санитарлық дәрігер бар сол жерде. Өздері өзара жаңағыдай науқастанған адаммен сөйлесіп жағдайын біліп, қалған жағдайда енді оны өзінің қандай ауруға байланысты аурухана және жедел жәрдем шақырады, оны жаңағыдай ауруханаға жатқызу мәселесі қарастырылатын болады. Ол жерде әрине енді әр поликлиника бойынша бізде емханалармен жүктелген өздерінің жұмыстарын атқарып келеді. Сонымен қатар жаңағы өзіңіз айтқандай тағамның сапасына міндетті түрде жаңағы кәсіпкерлеріміз бар, оларды тамақтандырып отқан. Ол жердің тағамын біздер алудамыз, алып келеміз. Міндетті егер де бір қандай да бір ауытқу шығатын болса, ол жерде сол кәсіпкерге айтылатын болады, ұсыныс ретінде тасталады, осындай жерде ауытқу шығуы мүмкін. Немесе енді жалпы санитарлық ағарту жұмысы жүргізуде сол кәсіпкермен де, сонымен қатар тұрғындармен де. Мысалы тұрғындар үйіне де алып кетеді, оның комнатасына, өзінің бөлмесіне алып кетеді, сол жерде жаңағыдай қандай талаптар сақтау қажет екенін, қарапайым талаптарды оны ескертіп айтамыз. Енді оны тоңазытқышта болу керек холодильникте. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге салайық. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Мұстаев Нұрлыбек Ермекұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз су тасқынынан кейінгі облыстағы санитарлық эпидемиологиялық ахуал қандай. Осы орайда бізге хабарласқан бір телекөрерменіміз бар екен, сауалын тыңдап алайық.
Кеш жарқ, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдес, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мына қазір біздер мына Жылай ауылында қарап тұрсақ, мына үлкен суға әлі жете алмай жатыр. Бірақ бер жағында қоқыс болған жерде де балалар жайлап түсіп жатыр енді. Енді сол суларды тексеріп қарап, бір жағында мына қоқыстарды кішкене жинап, енді сондай бір жұмыс атқарып отырған көрініп жатқан жоқ. Мына жылы мына карьер жайынан жете алмайды, бірақ бір жағында кішкентай өзендерге балалар уже түсіп шомылып жүр. Соны кішкене бақылауға алса, қараса дегені мына. Мен қазір енді біздің немерелерім түсіп жатыр. Енді соған кішкене переживать етіп жатырмыз. Жақсы, рахмет. Иә, ол өте орынды сұрақ. Қазір енді тек қана жалпы барлық осы кезде соқ жаңағыдай қалдықтар, нелердің бәрін шайып нетті, және жағаға келді, оның тазарту енді міндетті түрде жоспарда бар, оның жергілікті атқарушы органдар өздерінің жоспарлары бар, оны тазарту аумақтарды. Сонымен қатар енді жаңа кездейсоқ жерге суға түсу, шомылудың өзі де енді ол әрине қазір негізінде жаңа өзім айтып өттім, арнайы белгіленген орындар болу керек деп, енді бұл жерде міндетті түрде жергілікті полиция қызметкерлері бар, төтенше жағдай департамент қызметкерлері бар, сонымен жергілікті атқарушы органдар бар, олар өздері енді жаңа жоспарға сай жұмыстанып ескерту қажет болады. Енді оларға да енді міндетті түрде өзі жоспарға, жаңа айтып өткенде жоспар бар, сонымен олар өздері жұмыстану қажет. Енді сіздердің департаменттің мойнында бірнеше міндет бар екендігін білеміз. Соның бірі енді азық түлік қауіпсіздігі десек те болады. Жаңа өзіңіз айттыңыз, енді азық түлік туралы қазір жеміс жидектің пісетін мезгілі біздің облысымызда болмағанмен, оңтүстік облыстарда жеміс жидектер пісіп қазір облысымызға келіп жатыр. Мысалға қауын, қарбыздар. Бұларды бүгінде тұтына бастауға бола ма қазірде? Сіздер сынама алып тексеріс жүргіздіңіздер ме? Қазіргі таңда бұларға енді әрине сынама алынған жоқ, бірақ дегенмен де қазір енді көріп жүрміз жолдың жандарында қарбыз, қауындар әкеліп сатып жатқан. Енді яғни бұлар енді әрине біздің облыстың жаңағыдай тағамдарымыз, жеміс жидектеріміз, жаңағыдай бұлар енді еліміздің оңтүстік жағынан келіп жатқанын біліп отырмыз. Міндетті түрде бұл жерде енді мониторинг жүргізетін болады, оның сапа, соның ішіне нитрат дейміз ғой, нитратқа жаңағыдай анықтау бойынша мониторинг жұмыстары алдағы уақытта оны жүргізетін болады міндетті түрде. Енді өзіміз жалпы сала маманы болғандықтан қазіргі таңда оны жаңағыдай қарбызды тұтынуға өзіміз ұсынбаймыз, яғни оның өзінің уақыты болады. Жаңағыдай күн ысып, жаңа өзінің арнайы уақыты сәуір, шілде айының соңынан басталып, тамыз айында өзінің уақыты бар әрине. Алайда біз енді тұрғындарға жаңағыдай ұсынбаймыз оны қазір тұтынуға. Дегенмен де алған жағдайда міндетті түрде ол қарбызды жуып, шайып, дұрыстап жаңағыдай сыртын, содан соң енді оны жалпы енді таза, қалай айтамыз, енді жақсы жағдай жасалу керек қой, санитарлық талаптарға сай өзінің үйінде жағдай болған міндетті түрде пышағы таза болу керек тұрған кезде. Оның жаңа сондай бағытта енді жұмыс жалпы қарау керек оны тұтынған кезде де. Енді қазір енді біз өзіміз как маман ретінде ұсынбаймыз енді оны тұтынуға. Енді өзіңіз айтып тұрсыңыз, маман есебінде қарбыз, қауындарды әзірге өзіміз тұтынуға ұсынбаймыз, бірақ тұтынып жатқандарға да тыйым салмайсыздар. Тұтынып жатқандар оның тыйым сала алмаймыз, әр адамның өзінің еркі ғой. Сондықтан көшеде жаңағыдай жолдың жанында сатып жатқаннан кейін оны енді арнайы жергілікті атқарушы органдар да бар, полиция қызметкерлері бар, енді өзінің арнайы орындары болу керек біріншіден. Екіншіден оның жаңағыдай қағазы болу керек, сертификаты деп айтамыз ғой. Жалпы тағам әр өзінің сертификатымен жаңағыдай бірге жүру керек. Мысалы қайдан шыққан өнім, ол кім алып келді, қай жерден, оның құрамында не бар не жоғын ешкім білмейді былай қарағанда. Қазіргі таңда оны қазір біздің мақсат енді оны міндетті түрде оны мониторинг жүргізіп, оны одан әрі жаңағыдай тұрғындарға жеткізетін боламыз. Рахмет, Нұрлыбек Ермекұлы. Біздер осынау жарты сағаттық бағдарламамызда біраз саланы, біраз жағдайды қамтыдық. Бағдарлама соңында енді алда жаз мезгілі келе жатыр. Бұл әртүрлі ішек ауруларының өршитін кезі десек те болады. Жаз мезгілі тұрғындарға айтар ескертпеңіз болса рұқсат. Жалпы енді үнемі айтып жүретін ескертпенің бірі әрине бұл жерде енді қазір ішек ауруларының маусымы басталып жатыр, міндетті түрде енді оны қарапайым шаралар ғой, ол жаңа коронавирус кезінде де айтып жүрдік, міндетті түрде ана қарапайымыз гигиеналық сақтау ғой, енді үнемі қолын жуып жүру, ол енді айтып келеміз. Сонымен қатар жаңа жеміс жидектерді міндетті түрде жуып
ыстық сумен немесе ағынды сумен жаңағыдай краннан ағып тұрған сумен шайып жуып шайып тұрып тағам өнімдерін дұрыстап термиялық өңдеуден өткізу жаңағыдай сүт тамағы бар басқа да жаңағыдай шикізаттар бар оларды жеген кезде міндетті тұтынған кезде міндетті түрде термиялық өңдеуден өткізу сонымен қатар қандай да бір медициналық көрсеткіштерге байланысты жаңағыдай дене қызуы көтеріліп немесе жаңағы ішек аурулары пайда болған кезде оны өзін өзін емдемеу міндетті түрде 103 немесе жедел жәрдем шақыру қажет медициналық ұйымға жүгіну керек. Рахмет, Нұрлыбек Ермекұлы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінде қарбалас кезеңді бағдарламаға қатысу уақытында бізде телекөрермендерімізді осындай маңызды дақылды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға бізде телекөрермендерімізге дән риза деген үміттеміз, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Мінекей, құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Келер эфирде амандықпен кездескенше.